Испаниядағы кеншілер шеруі полицейлермен қақтығысқа ұласып 9 адам тұтқынға алынды. Полиция мәліметтеріне сүйенсек, Мадрид көшелеріндегі қарсылық акциясына 5000-нан астам адам қатысқан. Манифестанттар қоқыс жәшіктерді өртеп, қоршауларды бұзбақ болып, бассыздықтарға жол берген. Ашынған халық көмір саласына бөлінетін қаражаттың қысқарту жоспарына наразы. Жұмысшылардың пікірінше, жоспар жүзеге асса, көптеген адам қызметтен босатылуы мүмкін, ал қалғандарының жалақылары біршама азаймақ. Демонстранттарды тарату үшін тәртіп сақшылары таяқ және өзге де қару түрлерін қолдануға мәжбүр болды.